бірінші оқ бойлап 5 метр саны біреу, екінші оқ бойлап да 4 метр саны біреу. Демек, біздің романымыз таяр болды. Плаги рисования. Элементтеге фишка орнатамыз, екінші узеған фишка орнатамыз. Лимитті бассақ, біздердің элементлеріміз бен узелеріміздің саны кеп шықты. Енді Weber отметка элементі, үшінші элементті белгілейміз, жесістің ішінде шарнири. Шарнириға барамыз. Бірінші узел бойынша, түгін бойынша, һәм екінші түгін бойынша ойырыпты белгілейміз. Бұл үшінші элементтің екі тарапындағы шарнирлерін байланыстырып береді. Демек байланысты. Бізлер оның байланысқанын информация арқылы көрімізге болады. Үшінші элемент. Екінші неде тұрған екен. Мынаны жазып қоямыз. Кейін. Упаковка схеми. Схема ішінде. Упаковка схема. Фишканы басамыз. Енді үшінші басқыш шекарабей шартларының қойылышы еді. Біздер отметка узлопқа барамыз. Вейбір отметка узлоп бірінші, һәм екінші узелерді белгілейміз. Кейін схема ішінде связи. Бүйірде X-зетке птишкі қоямыз. X-сетке птишка қоямыз. Демек, қозғалмас шарнирлі болды. Қозғалмас шарнирлі болды. Рамамыз байланыс белгіленді. Кейін 4-ші басқышымыз. Отметка элемент жаздырып аламыз. 4-ші басқышымыз. Рама элементлеріне пікірлік көрсеткішлерінің берілісі. Бізде оның үшін жөзсізға барамыз. Жөзсіз и материал. Бүйірде база дава бетті басамыз. База металлический сечений. Бүйірден квадрат кесім. Квадрат кесімді таңдаймыз. Демек, сортаменттен біріншісін ала берейік. Екіншісінде профиль 20-ға 20 қылып алайық. Демек, таңланды. Бізлер бұл кесімді отметка элементі пенен һәм бейнелерді белгілеп аламыз. Шетке шығарып қоя тұрайық. Бір отметка элементі һәмесін белгілейміз. Демек, мына үстін басамыз. Мына значки көшейін қыламыз. Птешкіні бассақ, элемент беріледі рамамызға. Материал таңланды. Енді оны информация менен көрсек болады. Мында. Квадрат 20-ға 20 деген профильдегі материалымыз, металл квадратымыз таңланды. Енді мысалға мына жерде узелдерді байланыстырып едік. Узелдерді көретін болсақ, бірінші узел. Мында. Қозғалмас шарнирлі. Байланыс менен байланысты. Кейін 5-ші басқышымыз жүклерді қою еді. Жүклерді қою нагрузкеден белгіленеді. Бүйірде жүклеріміз қандай еді? Бөлістірілген күш еді. 3-ші элементке. 3-ші элементке бөлістірілген күш еді. Нагрузка на узлы и элементы. Демек, элементке береміз біздер нагрузканы. Топланған күш еді. Топланған, жайылған күш мәйтіп беріледі. Біріншісі топланған күшке. Неше метр жерге түсетін болса, сол беріледі. Мына жерде жайылған күшіміз 100 килоньютон, неше тонна болатын еді? 1 тонна ма еді? 10 тонна ма? Демек, 10
yurish berildi. Tab elementimizni belgilaymiz. 3-elementni belgilaymiz. So'ng preminitni bossak 10 tonna kuch berildi. Endi ikki tarafdan ham qaran kolonnaga kuchni beru uchun ne yerda z ko'chirni ta'sir etkazib qo'yibdi-ku? Ne yerdagi neni o'zgartiramiz? X ga o'zgartiramiz. Kolonnaga kuch beru uchun buni ham to'plangan kuchni olamiz. To'plangan kuch biz yerda 20 kN lishi 2 tonnami? 2 tonna kuch beriladi. Demak, bizlar 2 kolonnaga birdek kuch ta'sir etib turibdi. Belgilab olamiz. 1 plus 1 minus qilamiz kerak edi. Demak, plus soat bog'ichiga qarama-qarshi 2-chi kolonnani belgilaymiz. Unda 2 tonna kuch tushdi. Endi x ta turdi. Minus 2 tonna qilamiz. Minus 2 tonna. Preminitni belgilaymiz. Birinchi kolonnaga ta'sir etadi. Ikki tarafdan ta'sir etadi bu. Qarang. Soat vaqtiga qarama-qarshi bo'lib, plusni qabul etib atir, soat vaqtini olib, minusni qabul etib atir. Lira programmada. Bunda ikki tarafdan 2 tonnadan kuch ta'sir etdi. Endi kuch surib bo'lgandan keyin nimani qanday bosqichimiz qoldi? 6-chi bosqich. Ramaga расчётка беру, я. Материал тыңлап болдык. Энди расчётту эсептейбиз. Так. Режим бифолнит расчёт. Расчёт деп жазып коймойбу, барма дегенде. Бифолнит расчёт деп чыкты. Энди бу жерге барабыз, режимге барабыз кайтадан. Бифолнит результаттын көрүү үчүн результат расчётка барабыз. Мында. Мен эфирасын көрүү үчүн мына жерде так, эң эфирасы, бу жерде кудун эфирасы. Бу жерде эң эфирасы бар. Эми кырсын. Сиздер моменттин эфирасы постоянно бөлүштүрүлгөн күч парабола мыйзамы боюнча сызылмасы пайда болот. Парабола мыйзамы боюнча. Кийин endi sxeman исходная схема деформирования варамыз маган так каран исходная схемага барып туруп кий эфирам көрсөк болот экен да ошо жерде эмигрдин эфирасы, эннин эфирасы, бу жерде кузеттин эфирасы. Бизлер багана неден пайдаланып экен? Плаги рисованиядан. Плаги рисованиядан ошол жерде пайдалансак болот. Бизлерде берге эмне керек? Мынаны бассак, бизлерге мына значение на эфиру. Мансилерин чыгарып береди. Мында. Сан мансилери. Экстремал мансын чыгарып берип тур, максималный мансын. Энди бунун документлештирүүбүз бар эле, э? Документлештирүү үчүн кайсы менюдан пайдаланылат? Окно. Окнодо стандартный таблица. Стандартный таблица. Бу жерде усилия перемещения яки усилия үчөө турупту да. Бу жерде калегеңизге протоколун чыгарсаңыз ам болот. HTML-ге өзгөртөсүз. Мине просмотр. Протоколун чыгарып берди. Эгер перемещенияны көрөтүн болсок, перемещение кандай көрсөтүлөт? Усилия. Тек протоколду көрсөткөн бизлерде. Бизлер жана
документті жинауымыз бар еді. Документ жинау үшін мына жерде графический контейнер тұрды, суретке түсіріп аламыз. Міне. Суретке түсіріп алдық. Енді мына жерде алдыңғы не бар? Расчетный схемасына барамыз. Расчетный схемасына бір суретке түсіреміз. Сөйтіп болып 3D көрінісін суретке түсіреміз керек еді. Мына қолынан бір суретке түсіріп алуымыз керек еді. Құр өзін кейін қытырылды менен нерде показать сешение элементке барып бұның материалын көрсетуіміз керек. Так, графикийден суретке түсіреміз. Енді бұны бұрамыз. Нерде тутағы 20-20 болған не бұл кішкентай болып көрінеді. Демек, біздер не қамыз енді? Акноға барамыз. Емне, қамаға қайтамыз. Акноға барамыз. Бүйерде документатор бар. Документаторға кіреміз. Бүйерде редактировать деген барды. Сөйлеп, ввести новый лист. Біздерге таза бет шығарып берді. Мінерде немістің аты тұрды міне, Рама деп. Берге сілер, өзенісің негіз жазасыз, мінерге Рама есабы, қанымды паспорт, құрса бойдың паспортын білесі қой, толтырасыз мінерді. Енді біздер анекта суретлерді әкеп қойымыз керке, суретлерді әкеп қою үшін, мінерде бірінші Раманың өзінің схемасы бар еді, жүк қойылмаған уақыты. Мамеді, копиялап аламыз оны. Копиялаймыз. Енді бұяққа түсіреміз. Түсіру үшін редактировка барамыз. Так, разместить копию. Нерге мына плюс шықты, тек мүшкін үстінен бір бастыңыз болды. Кейін бұны кішірейтіп жинайсыз. Демек, бізде расчетті алуымыз керек. Нерге үшеуі сияды. Яғни, бірінші өзі Раманың көрінісі, нелермен өзелердің элементлерінің саны көрсетілген болады. Кейін екіншісіне материал бергеннен кейінгі көрінісі, үшіншісіне жүк бергеннен кейінгі көрінісі. Мына жерге материал берген көрінісі, мына жерге жүк берген кезде көрінісі, мына жаққа M, Q, N-ның эфирасы түседі, үш эфира. Мына бірінші үшеуіне жаңа үш суреті схемасы түседі, есап схемасы, үшіншісі мына жақта эфиралар түседі. Демек, біздерде мына жерде аз бар иә. Материал берген көрінісіміз бар емес пе? Мына материал берген көрінісіміз ше. Копия. Так. Бұяққа барамыз. Разместить копию. Демістет түсіреміз. Мына материал бергенде көрінісіміз. Жүк бергенде көрінісім шығар иә. Копия. Так. Міне, үш көрініс пайда болды. Мына акрилға шығарған үлкенлеу болып көрінеді, аз нерде кішкентай болып көрініп тұрды. Бұяққа M-нің эфирасы бар еді. Мынау M-нің эфирасы. Thank you.
кемер копиялайбыз, ажакка түшүрөбүз.